Hasta la vista baby. Assalamu alaikum. Hayırlı vakit. Kaldarınız jasıma. Kalaysızlar. Sizlermen Almas Akhan. Ruhani ustaz. Psikosomatolog. Praktik. Karjıgır ekonomist. Bugün biz mağızda paydalı efir ötkizemiz. Takırıp. Ökünüştün 3 ziyanı şığu jolu. Praktikalık. Talqa, sıra cevap talqa efiri inşallah plus minus 50-56 minut bolat dep oleymin jospar boyunca osunday kısa kazır ökünüş jaylı aytıp öteyin aldında bir efir arnağan bolatınmın bugün soğan bir kosmuşa tuzduk retinde boladı onsun ol kezdegi pratika az bolup kaldı sol pratikanı köbeytu maksatında bugün de şığıp otırmın. Birinci, ökünüştün ziyanı adam ötkenmen ömür sürede. Ötkenmen ömür sürgen adam ol osu sätte ömür süre almadı. Sakesinçe ol ömür sürüp jatkan jok degen söz. Birinci, ziyanı osunda. Ekinci, ziyanı adam ökünüşpen ömür süre bastıgan kezde kazirgi ömüründe bolup jatkan ләззәтті, рахатты, қуанышты, бақытты сезінуі қиын болады. Яғни былайша айтқанда оның жаны қинала бастайды. Себебі оның фокусы өткен шақта өкініште тұр. Үшінші зияны ол өзін кінәлай бастайды, немесе айыптай бастайды. Яғни кезінде сүйтпедім, бүйтпедім, үйтпедім, айтпадым, бармадым, жасамадым, жасауым қажет еді, істеуім қажет еді, айтуым қажет еді, баруым қажет еді, ақша бермеуім қажет еді, кредит алмауым қажет еді деген секілді өзін айыптайды, кінәлайды. Сәйкесінше өзін айыптаған, кінәлаған адам өзіне жазаны тартады. Дәлірек айтқанда тартады емес, тудырады. Өзі тудырады соны. Не себепті? Жаза арқылы кішкене болса да өзінің ойындағы иллюзиялық күнәсін шаюға. Түсіндір алдың ба? Мінекен негізде үш зияны осы өкініштің үш зияны осы. Қайсы бір жылдары менде бір клиент болды. Қарызы 25 миллион теңге. Сөйтіп онымен жұмыс жасай бастаған кезде, жаймен жан дүниесіне тереңдеп қазбалай бастаған кезде, түпкі себебі осы өкініш болып шықты. Өкініш арқылы, жаңа айттым ғой, ол өзін кінәлайды, кінәлайды, айыптайды, жазалау мақсатында қарызға батқан былайша айтқанда. Яғни оның қарызы оны жазалап жатыр былайша айтқанда. Вот. Адамның психологиясы өте универсалды, не бір түрлі жолдар тау олады, сол себепті қиындатудың қажет жоқ. Шығу жолы қандай? Мынандай бір дүние бар адамның психосоматикасына байланысты. Шыдасаң қатаясың, қаттылық дәмсіз болады. Көркем болсаң, жұмсарасың. Жұмсақ ол тәтті болады. Мысалы, табиғатты алайық. Басында өрік, немесе шабдалы, жемістері өте қатты болады. Көк кезінде өте қатты болады. Және оны жейтін болсақ, енді ауылда тұзбен жейтін едік, өрікті. Сосын кейін ішіміз өтетін, естеріңізде болса. Енді шыдамсыз болған шығармын сол кезде. Ал кейін ол піскеннен кейін, ана абрикостар ше, өте күшті, дәмді, балғын жұмсақ болады. Сол секілді адамның мінезі де жұмсақ болған сайын тәтті болады. Ол адамға тартылады. Тұры тәтті жемізге тартылған секілді. Тәтті жемізге тек қана адам емес, жануарларының бәрі тартылады. Құрт та сол тәтті жемізге тартылады. Қаттыға емес.
Birinci şıgu yolu osu jumsaktık. Jumsaktık arkalı biz jaymen-jaymen mınau kazirgi bolup atkan situasiyanı sezinip kere baylanıs ala bastaymız. Endi bunu kalay oñay jeñil tüsündürendi bilmedim, osılay tüsündürüp kördüm endi. Kim tüsündü plus koysañızlar bolat. Ekinşi şıgu jolu ol osı sätte sürüdü pratika jasau. Momentte sürü. Momentte sürüdü pratika jasau. Ол үшін өзіме екі сұрақ қоямын. Мен қазір не істеп отырмын? Тікелей эфир өткізіп отырмын. Тікелей эфир өткізіп отырмын ба? Мінекей. Осы екі сұрақ. Мысалы, мен қазір бұдан кейін намаз оқуым мүмкінмін, немесе тамақ ішуім мүмкінмін. Тамақ ішіп отқан кезде сұрақ қоямын. Мен не істеп отырмын? Тамақ ішіп отырмын. Тамақ ішіп отырмын ба? Осы екі сұрақ мені сәтте болуға ықпал жасайды. Намазға тұрдым. Мен не істеп тұрмын? Намаз оқып тұрмын. Мен шынымен де намаз оқып тұрмын ба? Я ма жоқ па? Жоқ болса, онда мен намазға ой, жан, тән мен жүрекпен келемін. Я болса, тамаша, супер, жалғастырамыз осы сәтте болды. Бұл екінші шығу жолы. Келесі, үшінші шығу жолы бұл мамамен ақылдасу, кеңес алу. Өзінің мәселесін өңдеу өткені көптеген адамдарға өткен шақтағы өкініштерін босатуына өзінің күші жетпей жатады. Неге? Себебі ол үлкен психотравма болған болуы мүмкін. Сол психотравманы қайтадан еске алмау мақсатында, қайтадан оны көтермеу мақсатында, қайтадан оны бойынан өткізбеу мақсатында ол оны қайта-қайта жауып тастайды, қайта-қайта қашып жүреді. Қашудың амалдары өте көп. Шопинг, саяхат, той-тумалақ, та-та-та басқа мінекей. Ондай адамға орысша айтқанда проводниктер керек. Проводниктер ол сол өз ісінің мамандары, мысалы психосоматологтар. Немесе мен. Менің жеке қабылдауыма келсеңіз болады, немесе менің шәкірттеріме жазылсаңыз болады. Олар сіздерге көмектеседі. Не үшін психологияда есіп жатырсыздар, проработка деп жатады. Проработка деген сөз өңдеу деген сөз. Өңдеу деген сөз ол кезіндегі өткен шақтағы сіз қатты бір өкініп қалған ситуацияға қайтадан барып, я түпкі ядросына барып, соны қайтадан жаңа оймен, жаңа көзқараспен, позитивті қорытынымен бекіту ғой былайша айтқанда. Сол өңдеу деген сол. Ол кезінде өңделмей қалып кеткен, ол гештальт жабылмаған, ол алдымыздан қайта-қайта шыға береді. Сөйтіп, біздің бойымыздағы анау өкініш сезімін триггер ретінде белгілі бір ситуациялар қоса береді да, ол күшейе береді. Оның қашқанның пайдасы жоқ. Не орлым, именно психологияда қандай мәселеден адам қашады, иә? Ол артынан сол орлым жылдамдықпен екі есе жетіп алады. Адам екі есе жылдамдықпен қашқан сайын ол төрт есе жылдамдықпен жетіп алады. Және адам қашқан сайын ол алдынан екі есе кедергімен шыға бастайды да. Сондықтан ең оңай тиімді жолы сол өңдеп беретін маманға бару. Міне осы үш жолды өзім де ұстанамын, осы үш жолды өзім қолданғанмын, осы үш жолдан өзім де біраз жемісін көргемін, Аллаға шүкір. Мінекей, өкініштің үш зияны мен шығу жолдары осындай. Енді талқыға көшейік. Мына төменде нөмір тұр. 8702-408 нана-нана-нана деген нөмірге дәл қазір хабарласып, менімен талқы жасауыңызға болады. Қысқа, оңай, жеңіл, тиімді сіздің бойыңыздағы қандай бір өкініштер болса өткен шаққа бір жағдайға байланысты, иә, менімен талқылап сол өкінішті босатып көрейік иншалла, иә. Мүмкін біреу алдында бір сұрақ жауап болды ғой, біреу жаңа жазады, мен сол кезде бекер тұрмысқа шықтым, біреу айтады бекер сол оқуға түстім, тағы басқа. Сондай өкініштер өте көп екен адамдарды
Жақсы көрейік. Бисмилла. Алло. Алло, ассалаумағалейкум. Уалейкум ассалам. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Менің өкінішім бар, сіздің осы бір екі айдан бері сабақтарыңызды көріп жүрмін, YouTube-тан, Иә. Инстаграмнан. И мен өзім өкініштен арыла алмай жүрмін. И өмірімде қайтадан сондай нәрселер повторяется. Қайталана береді, иә? Енді одан шығу жолын қатысқым келеді курсыңызға, бірақ қазір менде финансовый жағынан возможность болмай тұр. Мен екі балам бар, ажырасқанмын. 2010 жылы ажырасқан. Окей, нормально. И қазіргі шақта өз үйім бар, но полностью не закончен, но тем не менее өзім үйім, өзім ескі машинам бар, мен массажистам. Жақсы. Не деп қалды өкініш? Өкініш неге? Өкінішімді. Өкініштерім көп дедіңіз, бірақ соның ішінде ең қаттысы, ең қатты мазалайтыны қайсысы? То, что я вообще за него вышла замуж. Оған мен Бірінші негізінде... күйеуіңізге ма? Я бірінші күйеуіме тұрмысқа шыққаныма өкінемін. Не үшін өкінесіз? Не үшін тұрмысқа шыққаныңызға өкінесіз? Өйткені изначально о бастан біздің отношениеміз, ну мен оны бір біз таныстық, он меня изнасиловал. Біз танысқаннан кейін и одан кейін бізде, мен шымкенттікім, бізде сондай менталитет, что қыз болып тұрмысқа шық, сондай сондай деген не қалып қалған. Сондай оймен өмір сүргеннен кейін мен сол мен бір алғашқы нем болғаннан кейін мен соған тұрмысқа шығу керекпін деп түсіндім. Солай ойладым. И шықтым. Но бірақ ұзатып алып кетті. Алып бара жатқан кезінде сол оның үйіне барғанша жылап барғанмын. Негізінде сол моментте өзімде менде қарсыласу сезімім болды. Оған тұрмысқа шыққым келмеді, бірақ ешкім шықпай ақ қой дейтін ешкім болған жоқ. Ешкімге ештеңке айта алмадым. Тұрмысқа шықтым. И тұрмысқа шыққаннан кейін то работал, то не работал, избивал, изменял, унижал, соның бәрін терпе тертіп жүрдім. И то мен өлсем өлігім сол жерден шығады деп ойлайтынмын. Он меня выгнал с двумя детьми. И мен одан кейін әке шешеммен де ажырасып отырмаймын, бармаймын деп мен Алматыға кетіп қалдым. Алматыда өмір сүрдім, квартирада жүрдім. Кейін сол өзім үйім салдым. Қазір осы былтыр мен бір жігітпен танысып, и ол жігіт үйленем анау мынау деп маған балаларын кедергі емес деп жүрді. Оказывается, он параллельно сондай тағы ажырасқан әйел, бала шағасы бар әйелмен жүріп жүрген. И маған кредит алғызып, мен мойнымда қазір соның кредиті бар. Получается, еще өзімде кредиттерім бар. И соған алып берген кредиті бар. И қанша қанша алып бердіңіз? Көп сома алып берген жоқпын, 580 000. Но тем не менее қазір мысалға мен алып бергеннен кейін не болды? Алып бергеннен кейін ай сайын төлеп тұрамын деп төлеуге төлейтін ақшасын жіберді. Но бірақ маған алдады, то что ол бас менімен үйленемін мынау деп жүрді. И мен астанаға сестренкамен кетіп қалдым, и ол алматыда қалды да сол қызбен отношениесін үзбеген. Менімен только из-за того, что мен маған оны должен, сол үшін ғана сөйлесшім деп қызбен отношениесін үзбеген. И соңында маған полностью не вернул, частично, ну часть суммы он не вернул. И енді қазір сол қызбен жүріп, сол қызбен қалды. Менімен только ақшаны қайтардым ба болды деп солай отношениесін үзді. И онымен де қалай мен сондай адам екенін білмедім. Маған ондай ешқандай нелерін көрсеткен емес. И енді қалай білеміз оны? Біле алмаймыз ғой бәрібір. Адамның ішкі ниетін біле алмаймыз ғой. Жақсы, окей. Бірақ маған неге сізде осындай адамдар жолығады? Окей. Балалар бар ма сізде? Жоқ па? Менде екі балам бар. Аха, все, окей. Ал бірінші күйеуімен қанша уақыт өмір сүрдіңіз? Онымен 4 жыл өмір сүрдім. 4 жыл өмір сүрдіңіз. Зорландым дедіңіз ғой сіз басында. Иә.
Siz o sizde o zorladı. Одан кийин сиз өзүңүз сунуш жасадыңызбы? Ба? Турмушка чыкканбы Жок, или өзү жок, алам жок, дедиңби? жок, жок. Мен ол кашып кеткен болатын. Ол жылайдан кейін мен ол қаладан кетіп қалған. И кетіп қалғаннан кейін мен Арыстан кетіп қалдым, Шымкентке келдім, Шымкенттен. Ол өзі мені іздеп келді, подружкамның номерімді алған, өзі тауып алды, сөйтіп мен саған үйленемін. Мен оған кейіннен ажырасқан кезде айттым, сен мен танысқан күнімді қарғысатсың, сен неге менің өмірімді құрттың, екі бала шағам бар, енді ажырасатын деген кезде ол маған айтқан. И А сен мен сіздер солай негізі істемеген. жүргізесіздер ма басында? Жоқ, жоқ. А, жүрмегенсіздер. Солай құрттың деген кезде ол маған айтты. Если мен сен солай, мен саған солай істемеген, сен маған қарамаушы едің деп айтқан. А, оның ниеті бастысы сізді өзіне қарату и үйлену болатын. Иә? Солай болған Ну, получается. сондай мен түсінгенім бойынша. Окей, ол оған жетті. Жақсы. А, сол айтты, иә? Ушу кай жерде басталды? Үйленгеннен кейін. Қателеспесем, иә? Үйленгеннен Тұрмысқа шыққаннан кейін өкініш басталды. Или ол адамды кездестіргеннен кейін ба? Қай уақытта өкініш басталды сізде? Тұрмысқа шыққаннан кейін ба? тұрмысқа шықпай тұрып, ол мені уже үйдегілермен сөйлесіп, мен ұзатып алып кетемін деген кезде, мен уже неге үйдегілерге вообще білгізбеуім керек еді, соған вообще тұрмысқа шықпауым керек еді дедім, деп ойладым мен. Сол тұрмысқа шықпай тұрып басталған негізінде. Окей. А, өкініш сезімі бар ма қазір? Қай жерде сезіледі? Вообще онымен кездескеніме де өкінемін, онымен тұрғаныма да өкінемін. Иә, сол өкініш Вообще сезімі қай жерде тұр? сіңісі қай жерде тұр? Қай жеріңізде сезіледі? Тамағымда. Тамағыңызда. А, значит, біз ол сезімді айтқан жоқпыз ғой ешкімге. Өкінетініңізді айттыңыз ба? Сол кезде кімге айтқыңыз келді? Бірақ айта алмадыңыз. Ол кезде мамама айтқым келді. Бірақ айттыңыз ба, Айта айтпадыңыз алмадым. ба? Айта Жоқ. алмадық. Жоқ. Окей. Давайте қазір біріншіден жауапкершілікті алайық өзімізге. То, что ол кездегі... ну, қазір өкініштен арылғыңыз келеді ғой? Сол үшін звондадыңыз. Окей. Бірінші қадам, жауапкершілікті алайық. То, что сол ситуацияны мен жауапкершілікпен өзімнің шешімімен жасадым, короче, ол қадамның барлығын мен өз шешімімен жасадым деген жауапкершілікті бірінші қабылдайық. Келісесіз ба? Иә, өйткені сол кезде сондай шешім қабылдау маған қажет болды. Себебі жаңағы қыздығы жоқ әйелді ешкім уже қызды алмайды, сондықтан мен сондай шешім қабылдадым. Окей? Солай шештік қой сол кезде. Қабылдаймыз ғой, сол шешімді жауапкершілікпен аламыз ғой. Онда терең дем аламыз. И дем шығару барысында қабылдаймын, жауапкершілікпен қабылдаймын. Сол кездегі шешімді қабылдаймын. Окей. Келесі ары қарай дальше. Сол кезде сіз айттыңыз, сол өкініш сезімді анама жеткізгім келді деп. Ол кезде мен неше жаста едім? 19. 19 жаста едім, иә? Аха. 19 жастағы сіз анаңызға қазір барсаңыз, ойша, көзіңіз жұмып, анаңыздың қасына келдіңіз ба? Не деп шақырасыз? Мама дейсіз ба? Апа дейсіз ба? Мама дейм. Аха. Мама. Рұқсат па сізге ішкі сезімімді, ойымды айтуға, жеткізуге? Мама, рұқсат па сізге ішкі сезімімді, ойымды айтуға? Бұл сезімді тудырып жатқан мен емес, Алла. Сізге жеткізуімді қалады. Сізге жеткізуімді қалады. Мамаңыз не айтып жатыр?
Окей, кеттік жетсейік. Менде қазір өкініш сезімі пайда болды. Менде қазір өкініш сезімі пайда болды. Осы өкініш сезімді сізге жеткіземін. Осы өкініш сезімді сізге жеткіземін. Терең демаламыз. И дем шығарамыз. Дем шығару барысында жеткіземін, босатамын, тапсырамын. Жеткіземін, босатамын. Тағы не айтқыңыз келді сол кезде анаңызға? Мені алып қал дегіңіз келді ма? Әлде мені бұл жігіт зорлаған, манипуляциямен әкетіп бара жатыр деп айтқыңыз келді ма? Не айтқыңыз келді? Мені Бірақ алып қал деп айттым мен. айтайық айтайық. Анамызға соны айтайық қазір. Алдымызда отыр. Жетсек айтайық. Мама, мен алып қалғыш, мен онымен өмір сүргім келмейді. Тағы не айтқым келді? Тағы. Қаладым. Бірақ мен онымен бақытты болатыныма көзім жеткен жоқ. Не сезініп жатсыз? Анаңыздан не сезініп жатсыз? Өзіңізден не сезініп жатсыз? Айтып болғаннан кейін. Кішкене жүрегім жеңілдеді. Жаңа жүрегімде қатты бірдеңе ауыр нәрсе тұрған сияқты болып тұрған. Анаңыз не айтып жатыр? Не сезініп жатсыз? Мен сені қандай болсаң жақсы көремін деп жатыр. Тамаша. Тамаша. Қабылдайсыз ба? Қабылдаймын. Не істегіңіз келіп тұр? 19 жастағы сіз не істегіңіз келіп тұр? Мамамды құшақтағым келіп тұр. Құшақтайық. Ойша құшақтаймыз. Өзіңізді мына жерде қолмен құшақтаңыз. Анаңызды құшақтағандай. Не сезініп жатсыз анаңыздан? Жылулық. Қабылдаймыз ба жылулықты? Қабылдаймын. Қабылдайық. Мейірім, махаббат. Анамыздан бойымызға сіңіп жатқанын, келіп жатқанын қабылдайық. Терең дем алып, сезініп, и дем шығарамыз. Қандай сезімдеміз? Жеңілдеген сияқты. Енді өкініш бар ма? Өкініш сезімі тамағыңызда бар ма? Сезіледі ма? Молодец, құттықтаймын. Жаңа өмір бастаймыз ба? Мен Окей. қазір осы негізінен былтыр жаздан бері намазға жығылған болатын. Бәрекелді. Осы бір апта болды мен намаз оқып өткен. Даже бір апта намаз отыр өткен четверг. Қаптан мен шамды оқымадым, содан бастап мен намаз оқымай жүрмін қазір. Қайтадан Алдымен оқып намазды тұрамын. не үшін оқитыныңызды білгеніңіз дұрыс деп ойлаймын. Не үшін бастадыңыз намазды? Намазды бастағаным
мен аллаға жақын болғым келді и өзім бір-біріне істеген күнәларымның бәріне кешірім сұрағым келді, аллаға құлшылық жасағым келді и өзімнің жанымда тынышталғанын қаладым. Бірақ кішкене ниет басқаша екен да. Мен алла разылығы үшін өзім үшін оны өзім үшін алла разылығы үшін оқып сол үшін бастадым. Оны білем, мен күтімі долго шла Жақсы. намазға Но әзірге негізінес. намазды мен не үшін оқимын деген сұраққа жауап ретінде кішкене іздену қажет деп ойлаймын. Минимум жарты жыл. Жалпы адам не үшін намаз оқиды? Да? Не үшін оны парыз қылған? Намаздың қандай түрлері бар дегендей. Біз бұл өмірге Аллаға құлшылық жасау үшін келгеніміз ғой негізінде. Басты сол үшін келгеніміз. Біз ұмыт кетеміз да, мен осы Бірақ астанадамын қазір құлшылық өткенде. тек намазда ғана емес қой. Сіз жұмыс жасайсыз қой, массажистсіз, дұрыс па? Оның өзін құлшылыққа айналдыруға болады. Мен осы соңғы жағдайдан кейін өзімді мен ойлайтын, ну бәрі өзіміздің қолымызда, бәрі біздің ойлағанымыздай болады, біз тек қана соған қаласақ болды деп ойлайтын едім да. Осы бір аптадан асты ма, осы соңғы жағдайлар қатты маған әсер етті де, мен өзімді ештеңе де шеше алмайтын, ештеңе де қолымнан келмейтін әлсіз, алланың әлсіз Дәл солай. шарасыз құлы екенімді мойындадым да. Дәл солай. Молодец. Бірақ соны Мойындаған дұрыс. полностью аллаға тапсыра алмай жатырмын қазір Оған өз. практика қажет. Ол практикамен болады. Ол әсте-әсте болады. Ол бірден болмайды. Ол үшін мен тарапымнан курсқа қатысқан дұрыс деп ойлаймын. Сол курста практика жасап үйретеміз. Сізде рассрочка бар ма? Бар. Жақсы. Дуай дуай сәлем. Қазір Алматыдасыз ба? Қазір астанадамын, 2-3 күнде қайтамын Астана. бұйыртса. Жақсы, Астанаға дуай дуай сәлем. Курс жайлы толық ақпаратты осы эфирдің астына қалдырып қоямын. 120 күн марафон, вот сол, соған қатысқан дұрыс. Әлі талай талай іштегі блоктардан арылуға болады. Жарайды, рахмет сізге, алла Жақсы. разы болсын. Амин амин, сау болыңыз. Сау болыңыз. Өкінішсіз өмірге қош келдіңіз. Амин. Аллаға шүкір. Қазақ еліне минус бір адам. Өкінішсіз минус бір адам деп қойыңызшы, иә. Иә, бірақ біздің өмірімізде намаз оқу үшін жаман жаман жағдайдың болуы қажет емес қой, дұрыс па? Міндетті түрде әуелі болу үшін бірінші жаңағы ну типа жәннатқа кіру үшін алдымен тозаққа кіріп шық деген ереже жоқ қой, дұрыс па? Сол себепті намаз енді бөлек әңгіме, ол менің ойымша. Бұл жерде өкініш тақырыбы болды. Байқасаңыз, бірінші болған оқиғадағы өкініш екінші оқиғаға алып келген, көрдіңіз ба? Екеуі де ер адаммен байланысты болып тұр. Енді ары қарай тереңге кірген жоқпын мен. Ары қарай тереңге кіретін болсам, басқа да травмалар шығуы мүмкін. Себебі жаңағы бірінші күйеуіне алып келген іштегі бір модель бар ғой. Ну, әдетте ол жерде тиран кім болып тұр? Күйеу болып тұр. Ал өзі жертва болып тұр. Сәйкесінше егер әйел болсын, еркек болсын, айырмашылығы жоқ. Жертва моделі болса, ол өзіне тиран модельді ер адамды немесе әйелді тартады. Түсіндір алдың ба? Сондықтан да мен бұл кісіге айттым, курсқа қатыс. Ой, сори, сори. Та, жеке қабылдау бағасы қанша? Менде 200 мың теңге, 1,5 сағат болады. Мамам жертва менде дейді. И бір қызығы, ол модельде өмір сүруге адамның бір ішкі жасырын пайдасы болады. Ол адамға, сен жертва модельде өмір сүріп жүрсің,
Сондықтан да сенің өміріңде осындай тирандар пайда болды десең, ол оң нәрсені қабылдамайды. Керісінше өзіне қарсы шығуы мүмкін. Сондықтан біз тимболе ата-анамызды вообще үйретпейміз. Оларды үйретуге тырысқан сайын керісінше жабыла бастайды. Керісінше арамызда қарым-қатынас бұзыла бастайды. Біз тек қана өзімізді өзгерту арқылы өзгеге көмектесе аламыз ғой. Өзімізді өзгерту арқылы өзгеге көмектесе аламыз. Ең тиімді, қарапайым, жеңіл, оңай жолы осы. Бірінші рет қатысып отырмын, қош келдіңіз. Мен жертвамын дейді. Нормально, жертва моделінен ауысуға болады. Айтпақшы, сіз мысалы жертвамын дейсіз ғой, постоянно жертва бола алмайсыз. Белгілі бір уақытта тиран болуыңыз мүмкін. Белгілі бір уақытта спасатель болуыңыз мүмкін. Бұл Карпманның үш бұрышы деген нәрсе бар психологияда. Сол үш бұрышта айналып жүре береді. Мысалы, күйеуіне жертва болса, балаларына тиран болуы мүмкін. Басқа жерде ол спасатель болуы мүмкін. Күйеуін спасать етуі мүмкін да. Орысша енді айтқан кезде құтқарушы болуы мүмкін да. Негізі құтқарудың қажеті жоқ, көмек беру қажет деген сөз бар. Құтқару бұл негізінде көбірек Алланың қалауына кіретін нәрсе. Ал біз тек көмек бере аламыз. А көмек қай уақытта беріледі? Егер ол сұраса сенен. Сұраса. Мен сенен осы нәрсені сұраймын, маған көмек бересің ба дегенге де көмек бере аламыз. Тиран деген ол басқыншы. Менің эгом өсіп кеткен қалай құтыламын? Өсіп кеткен қалай білдіңіз оны? Қалай түсіндіңіз? Ер адамға терапия өтуін қалай сұрауға болады? Әйел ретінде психосоматиканы естуі бар, травмасы көп, бірақ эгосы жібермейді дейді. Ешқалай, ол өзі көмек сұрамаса, айтудың қажеті жоқ. Үйдегілерді қырамын дейді. Аха. Қалай қырған кезде қандай сезім болады? Ажырасқан күйеуімді қимаймын, ол мені тастап кетті дейді. Аха. айтпақшы, сонда өйткені бізде сондай модель болып тұр ғой. Әдетте сол құрбан моделімен өмір сүретін адам, әрдайым жаңа тиран тартады деді ғой. Егер тиран кетіп қалса, ол басқа тиран іздей бастайды. Өйткені ол сол модельді өмір сүруінің артында өзінің бір пайдасы бар. Жасырын пайдасы бар да. Ол жақсы да емес, жаман да емес. Ол адамның психологиялық адаптацияның, бейімделудің және выжить дейді, выживание дейді ғой. Өлместің күнін көру мақсатындағы алгоритмдер бұл. Терапия неше рет жасау керек? Барлық блоктарыңыздан жою үшін. Барлық блоктардан жоюдың қажеті жоқ. Өйткені ол кейбір блоктар блоктар ол өздері алдыңыздан шығады. Ол жақсы емес, жаман да емес. Сіз өзіңіз дайын болған кезде блоктар өзі пісіп шығады. Пісіп шыққанда ғана оны өңдеу қажет. Ал піспеген блоктарды өңдеудің қажет жоқ негізі. Түсіндіре алдым ба? Өйткені адам өзі оған дайын болу қажет. Дайын болған кезде ол өзі шығады. Тұрмысқа шыққаныма өкініп жүрмін ұстаз. Ну вот как раз бүгінгі жаңағы әйел кісімен жұмыс жасадық қой. Тура сол сияқты өзіңізбен жұмыс жасап көрсеңіз болады. Екі жыл сүйген ер адамым мен қазір лері сөйлессем басым ауырады, телефонды қойғанша асығамын.
Өзімді түсінбей жүрмін, неге олай болып жүрген айтасыз ба дейді. Қызық. Оны тоже білмеймін, мен де білмеймін. Ол үшін сізбен жеке отырып сөйлесу қажет деп ойлаймын. Оның ар жағында қандай себеп бар екен. 8 мартқа скидка жасаңызшы жеке қабылдауға дейді. Жоқ. Жасамаймын. Керісінше өзіңізге сыйлық жасауыңызға болады. Мен өзіме 8 мартқа сыйлық жасаймын. Осы жеке қабылдауға барамын деп. Тағы қандай сұрақтарыңыз бар? Сіздерге мына жерде жауап беріп өтейінші. Қалай қиялмен емес өмірге реально қарап өмір сүруге болады, әрекетке көше алмай жүрмін деп. Как раз осы жайлы жаңа бас жағында айттым, бас жағында көрдіңіз ба? Өкініштен шығу жолдың үш себебін, үш амалын айтып өттім. Сол үш амалдың біреуін тұрақты түрде жасасаңыз, соның өзі жеткілікті болады деп ойлаймын. Как победитель дейді. Аха, қырғаннан кейін ба? Сондай сезім болады ма? Мүмкін сізге бір дәлелдеу жетіспей жатқан шығар, бір нәрсені дәлелдегіңіз келіп жүрген шығар. Әдетте тирандарға бір нәрсені дәлелдеу қажет болады. Мысалы, и оны өз түсінбеуі мүмкін, нені дәлелдегісі келетін. Ол бір жасырын ниеті. Мысалы, Гитлерді алайық. Гитлер, иә? Зерттеулер бойынша не үшін еврейлерді қырды, да? Еврейлерді қатты жек көрді, оларды тірідей өртеді, там тірідей газға уландырды, иә? Ең қатты қиналды соларға көрсетті. Себебі ол дәлелдегісі келді, мына әлемде еврейлер ең там мықты халық емес екенін, да? Вот. Сол секілді енесі келінге дәлелдегісі келеді, келіні енесіне дәлелдегісі келеді. Дәлелдеймін деп жүрген, дәлелдеу позициясына түсу, ол уже әдетте тиран позициясына түсу. Наполеон да солай, Шыңғыс хан да солай. Өздерінің бір теорияларын, субъективті көзқарастарын бүкіл әлемге дәлелдегісі келді. И соны басқыншылық жолымен жүзеге асыра бастады. Түбінде ол түбінде бәрібір де агрессия өзіне қайтып айналып келеді. Түбінде. Аллаға шүкір. 20 күндік марафоннан соң өз шекарамнан шықпаймын. Ай, молодец. Тұрмысқа шығуға дайындық неден бастау қажет? Курстан, 20 күн марафоннан бастау қажет. Сол жерде бірінші ішкі психотравмаларды емдейміз. Екінші, бақытты әйел, бақытты ана, бақытты қыз, бақытты келін модельдерін құрастырамыз ішкі түйсігімізге. И сәйкесінше оны құрастырып болғаннан кейін соған сәйкес ер адам кездесуі мүмкін, соған сәйкес ене, соған сәйкес қайын жұрт, соған сәйкес бала туылуы мүмкін, да? Біздегі түйсігімізде қандай модельдер бар, біз сол бойынша өмір сүреміз. Негізінде, да? Ол біздің стратегиялық жолды өту бағдарламалары, жоспары. Осыдан бастау қажет деп ойлаймын. Жалпы 20 күн марафонда барлық бойдақтарға оқуды ұсынамын. Себебі ол жерде 4-ші айда құрсақта тәрбиелеу сабақтары бар. Қалай құрсақтан президенттерді, ұлы тұлғаларды
ағартушы тұлғаларды, ғалымдарды тәрбиелеп шығаруға болады ше. Регрессология ғылымы, психосоматика ғылымы екеуі екі бөлек ғылымдар ма дейді. Иә, екеуі екі түрлі дүние, бірақ психосоматикада регрессологияның белгі бір элементтерін, наверное, қолданатын шығар. Или керісінше, регрессологияда психосоматиканың бір элементтерін қолданады. Вопрос в том, что оны кім және қалай қолданады? Қандай шекарамен, қандай менталитетпен, қандай қағидамен, да? Мысалы, мынандай нәрсе бар. Біз көбінесе психологияны Ресей, Батыстан үйренеміз, иә? Соны тікелей қолданса, ол менің менталитетіме, менің құндылықтарыма теріс әсер етуі мүмкін. Сәйкесінше артық қыламын деп тыртық қылып қоюы да мүмкін. Сондықтан ондай білімді зерттеп, сөйтіп адаптация деген нәрсе бар, яғни белгілі бір өзгерістерді енгізіп, иә, тікелей оны әкелмей, өзіміздің түркі тілдес халқына сәйкес, менталитетіне сәйкес, шариғатқа сәйкес қолданған дұрыс деп ойлаймын. И жеке өз басым солай жасаймын. Тікелей батыста қалған білімді тікелей қолдансақ, көп мен байқадым, көп адамдарға ол өтпейді екен. То есть өтпейді дегенім, оның жан дүниесі 100% қабылдамайды. Өйткені ол жерде дәстүрді ескермейді, құндылықтарды ескермейді, шариғатты ескермейді, менталитетті ескермейді. Оларды ескермегеннен кейін анау Батыстың, Американың ғылымы, то есть психологиясы әсер ету ықпалы төмен дейді да. Пайдалылығы, тиімділігі төмен дейді. Вот. Психосоматолог маған оқуының бағасы қанша? Екі тариф бар, біреуі 500 мың, біреуі 1,5 миллион теңге. 3 ай оқытылады, онлайн болады. Оқып болғаннан кейін емтихан тапсырасыздар. Емтихан аман есен өтсеңіздер, сіздерге сертификат береміз, куәлік береміз. Психосоматологтар клубының мүшесі деген сосын төсбелгі береміз. Алтын төсбелгі береміз. Болды, содан кейін адамдармен, өзіңізбен, отбасыңызбен жұмыс жасай бересіз. Негізі курс барысында уже жұмыс жасауды үйренесіздер. Жеке қабылдауға бір рет қатысқаннан блоктар шешуге бола ма? Но енді бүкіл жастық шағыңыздан жинап келген блоктарды шеше алмайсыз. Ол мүмкін де емес. 1,5 сағаттың ішінде 20 жылдық мәселені шешу ол мүмкін емес. Егер 20 жылдық мәселені шешкіңіз келсе, одан қайта курс оқығаныңыз дұрыс деп ойлаймын. PSP курсын. Сол PSP курсында сіз группаластарыңызбен бір-біріңізбен практика жасайсыздар ғой, иә? Мен сіздерге үйретемін, практика жасайсыздар, үйретемін, практика жасайсыздар. Сол кезде 20 жылдық мәселеңізді шешіп алсаңыз болады. И шынымен де PSP-ге қатысқан шәкірттер бір-бірімен жұмыс жасау арқылы, иә, бір күні клиент болады, бір күні өзі PSP болады. Сол кезде не бір түрлі мәселелерін өзара шешеді. Вот. Сондай. И еще тегін, енді бір-біріне ол тапсырма болғандықтан ол бір-біріне тегін болады. Теориядан практика қалай өтеміз? Просто жасау. Бір жігіт маған ұнайды, бірақ ол да басында мені ұнатқан болған, бірақ мен оның интересін кетіріп алдым. Не серьезное деп ойлап қалған секілді. Не істесем болады? Еш нәрсе жасаудың қажеті жоқ. Не істеу үшін не істейсіз? Не істеу үшін не істейсіз? Ол серьезный деп ойлайды ма? Не серьезный деп ойлайды ма? Андай деп ойлайды ма? Мынандай деп ойлайды ма? Ол оның ойы. Ол оның ойы. Оның ойына сіз жауап бермейсіз. Оның ойына өз жауап береді. Окей? Оның ойын бақылау, бағдарлау, аңду,
ол көп энергияны көп уақытты талап етеді. И ол дұрыс емес позиция деп ойлаймын. Әр адам өзінің ойын баққан дұрыс, өзінің сезімін баққан дұрыс. И все. И все. Қалай қарсыз өмір сүруге болады? Бұл жайында алдында эфирлер болған, қарызға байланысты эфирлерімді көрсеңіздер болады. YouTube'da сақталып тұр. Ең бірінші адам рухани қарызға кіреді. Бірінші ол өзінің ақысына кіру арқылы, өзінің шынайы жүрек қалауларын тыңдамау, жасамау, өзінің соңғы орнына қою, ол өз ақысына кіру. Екінші ол өзгенің ақысына кіру, өзгенің шекарасына кіре беру қайта қайта. Бүйтпейсіңдер ме, бүйтпейсіңдер ме, сендердің орнын болған мен сөйтерем, бүйтерем дегендей, анау не істеп жүр, мына әкім не істеп жүр, анау президент не істеп жүр деген секілді. Ол кезде біз рухани қарызға кіреміз тоже. Үшінші ол Алланың ақысына кіру, яғни қазір мен шешіп берем, мен болмасам сендер өліп қалар едіңдер де, мен шешіп жүрмін, анау мынау деген секілді. Артық жауапкершілікті алып алу, артық қамқорлықты алып алу. Міне осы үш нәрсенің ақысына кірген кезде бізде рухани қарыз жиналады, сол жаймен материалдық қарызға айналады. То есть материалдық қарыз рухани қарыздың бір проекциясы, бір сыртқы бейнесі. Иншалла сақтауға тырысамын. Байлыққа батылға қалай қол жеткізуге болады? Мен баймын курсына қатысқаным дұрыс деп ойлаймын. Жаңағы қарызға байланысты, байлыққа байланысты сұрақтарыңыз болса. Баласын келіннен қызғанатын енемен қалай мәміле жасау керек, шаршатып жіберді дейді. Ол менің айнам негізінде. Ертең мен ене болған кезде туыру мен де солай өз баламды қызғанатын адам болуы мүмкінмін, егер сізге сол реакция беріп жатқан болса. Сондықтан ең алдымен оны белгі ретінде қабылдап босатқан дұрыс деп ойлаймын. И все. Содан кейін реакция болмайды. Қызғанады ма, қызғанбайды ма, бәрібір болады. Егер менде реакция болып жатса, значит ол менде де бар. Ол жасырын тұр менде. И ертең мен ене болған кезде ол қосылады, іске қосылады. Ол модель менде де бар да. И енем маған соны просто отражение дейді ғой, айна ретінде көрсетіп жатыр. Нұрила, болашақта сен осындай боласың. Қалайсың ба осындай? Жоқ. Ендеше бірінші өзіңнен осында босат, өзгерт дегендей. Вот. Қасында әріптесім сөйлеспей игнор жасайды. Ол не білдіреді? Ол еш нәрсені білдірмейді. Стрестен уайымнан бетке денеге бірдеңелер шығып кетеді. Иә, сондай болады. Психосоматика емдеуге бола ма? Болады. Оның артында бір себеп болады. Ол себепті қалай трансформация жасайсыз, автоматты түрде жаңағы нәрселер кетеді. Өйткені менде сондай болған. Жоғалтып алғаныма өкінемін, оның түйсінен шығып таба аламын ба деді. Мүмкін, табуыңызда да мүмкін. 20 күн марафонға қатыссаңыз. 20 марафон бағасы қанша? Как раз осы курсқа айтайын, иә, өйткені уақытымыз да бітіп қалды. Ал мейір махаббатпен тағы бір 2-3 минут жарнама жасаймын. 20 күн марафонға байланысты курсқа кім қызығушылық танытып жүр, сол кісілерді тыңдасаңыздар болады. Қалған кісілерге рахмет, бүгінгі эфирге келіп қатысып қолдау білдіргендеріңізге, лайк басып сұрақтар қойып, иә, осы эфирді тағы бір 10 адамға таратып қойларыңызды сұранамын. Өкініп жүрген, өкініші бар жүрген адамдар көруін қалаймын, іштегі өкініштерін арылғанын қалаймын Алланың қалауымен. Енді кім курсқа қызығып жүр, сіздерге жаңалықтармен бөлісейін. Қазір бізде Каспиден 6 айға бөліп төлеу рассрочка болып жатыр. Бұл қателеспесем 26-сына дейін болады. 27-сіне бізде курс басталады. Соған дейін осы рассрочкамен тіркелсеңіздер де болады, құдай қаласа. Дальше одан кейін ары қарай. Так. Егер өзіңіз іздеп жүрсеңіз, өзіңізді тәрбиелеуді қаласаңыз, тән ауруыңыз жазылмай жүрсе, жаныңыз күйзелісте болса, отбасындағы қатынас дұрыс болмаса, ішкі блоктарын шешу алгоритмін үйренгіңіз келсе, иә, құдай қаласа,
қаншама адам мен өзімді таппай жүрмін, өз ісімді таппай жүрмін, білмеймін не істерім деген сұрақтар келеді. Қаншама адам эгомды қалай тәрбиелеймін, қалай сындырамын, қалай үйтем бүйтем деп жүр. Қаншама адамда тән ауруы қайта-қайта қозып жүр. Иә. Қаншама адамда жасырын ішкі күйзелісте жүргенін өз білмей білді мүмкін білмей де жүруі мүмкін. Отбасында қарым-қатынас сыртқа шығармай, іште сақтап жүргендер бар. Да, жарылайын жарылайын деп. Пока жарылмай тұрған кезде деген сұрақ қой бұл енді. Сонда ішкі блоктарды шешу алгоритмін үйреніп, солардың барлығын шешкіңіз келсе, бар ма сондай адамдар? Кім шешкісі келеді? Онда 20 күндік онлайн курс сізге арналады. Өзіңізді танисыз, қабылдайсыз, тәрбиелейсіз. Өзіңізді бағалайсыз. Қалай адам өзін бағалайды, автомат түрде қоршаған әлем оны бағалай бастайды. Қамқорлық жасай бастайды, алақанына сала бастайды. Нәтижесінде ішкі тыныштық, баланс, гармония пайда болады. Ең бақыт, қуаныш, өмір деген осы. Осы, оған көп ақшаның қажеті жоқ, көп атақ даңқтың қажеті жоқ. Адамның бақыт халі, қуаныш халі ол сырттан келмейді, ол іштен туындайды. Ал іштен туындауы үшін алдымен ішкі балансты гармонияны орнату қажет. Ішкі баланс гармонияны орнату үшін іштегі қарама-қайшы блоктар дейміз бе, модельдер дейміз бе, мінез құлықтар дейміз бе, соларды өзгерткен дұрыс болып табылады. Сонда айтады Алла Тағала, қайсы бір қауым адам өзін өзгертпейінше, мен оның жағдайын өзгертпеймін дейді. Сондықтан өзіме өзім психологпын 20 күндік онлайн курсым осы нәрсені меңзейді. Старт 27 ақпан, алдымыздағы берекелі дүйсенбіде 114-ші томымыз бастап алады. Бағасы 200 мың, бірақ жеңілдікпен 160 мың. 4 айға бөліп төлеуге болады, 6 айға бөліп төлеуге болады, 12 айға бөліп төлеуге болады. 6 ай, 12 ай бұл Каспиден болады. Каспи ретте бар, иншалла. Толық ақпаратты мынау тіркеу нөміріне WhatsApp-қа жазсаңыздар, толық ақпарат береді. 8777-679-8140. Кімде қандай сұрақтар бар? Реквизит десеңіз, мына реквизит, скриншот жасап алсаңыз болады. Сөйтіп, чек пен атыңызды осы тіркеу нөміріне жіберу қажет болады. Келістік па? Кім келісті? Плюс қойсаңыздар болады. Амин, Алла разы болсын. Ұстаз, намаз не үшін оқу қажет? Алла үшін и все. Точка. ПСП деген не? ПСП деген психосоматолог практик деген курс ол. Әмин, сізге де Алла разы болсын. Ал давай қатысайық, жақсы жеңілдік. Иә, как раз жаңа 8 мартқа жеңілдік сұрадыңыз ғой, мені 200 мың емес, 160 мыңмен қатыссаңыз болады. 40 мың теңге жеңілдік сізге. Бай бола алмай жүрмін дейді. Ал мен іште бай болған дұрыс. Сол сыртқы материалды байлық ол ішкі материалдық байлыққа сәйкес келсе өте жақсы гармония болады. Неге өзгерістерді алдымен әйел адамдар жасайды? Ондай шарт жоқ, ондай ереже жоқ. Әйел ғана жасау қажет, әйел өзгеру қажет, әйел өзгерсе ғана бәрі өзгереді деген бәрі далбаса. Ол әйелге жауапкершілікті бүйтіп итерумен тең деп ойлаймын мен ойымша. Себебі
Әр адамның өмірінің өзгерісі ол әйелге де күйеуіне де байланысты емес. Ол адамның жағдайын өзгертетін адам емес Алла. Бірақ ішкі өзгерісті бастайтын адамның өзі. Адамның өзі. Алла Тағала миллиондаған тағдырлар жаратып қойды. Маған да сізге де. Бірақ таңдау еркін бізге берді. Маған берді. Қаласаң қиналып өмір сүр. Сондай тағдырды таңдасаң болады. Қаласаң жеңілдетіп өмір сүр. Ондай да тағдыр бар. Онымен де өмір сүруге болады. Қаласаң әрдайым ел жұртты құтқарып жүр. Иә? Құтқарып жүр. Спасатель болып. Ондай тағдырды қаласаң, сондай тағдыр береді. Көзің проблемадан ашылмайды. Қаласаң сүйіншілеу тағдырын таңда. Өмірің сүйіншіге толы болады. Қаласаң ауырлық, иә, немесе үрей қорқынышқа толы тағдырды таңда. Өмірің қорқыныш пен үрейге толы болады. И оның барлығын басында таңдау еркі адамның өзінде болады. А таңдау еркі оның ойлау жүйесіне байланысты, ішкі модельдеріне байланысты, құндылықтарына байланысты болады. Түсіндіре алдым ба? Сол ішкі құндылықтарды, ішкі модельдерді реттеу 20 күндік марафонды жасаймыз. 4 ай бойы біз соны жұмыс жасаймыз. Мен және менің командам сізге көмектесуге дайын. Бірақ сіз өзіңіз көмек қолын өзіңіз созуыңыз қажет. Бет алды бәріне көмектеспейміз. Өзіңіз қол созу деген сөз, ол ақсын төлеу. Ақсын төлеу арқылы сіз өзіңіздің дайындығыңызды бізге дәлелдейсіз. Мен дайынмын, короче, 4 ай бойы жұмыс жасауға. 4 ай бойы жұмыс жасауға дайынмын деп, ақсын төлегенде біз түсінеміз. Біз сізге 100% көмек беруге дайынбыз. Мен и менің командам, иншалла. 3 күн оқимыз, 1 күн демаламыз. Онлайн болады курс. Таңертең 5-те барлық сабақтар, тапсырмалар келеді. Кешкі 10-ға дейін орындап, есебін тапсыру қажет болды. Күніне 1-1 жарым сағат өзіңізге арнасаңыз жеткілікті. Таңғы 5 пен кешкі 10-ның арасында. Круто ғой, круто. Қазір біздің курсымызға 15 мемлекеттен шәкірттер қатысып жатыр. Плюс минус 8 мыңнан асты жалпы шәкірттер саны. Құдайға шүкір, барлығында өздерінде, өмірлерінде әлі күнге дейін 2-3 жыл алдын қатысып кеткен шәкірттер жазат кейде. Алмас мырза рахмет, сол кезде үйренген техникаларды әлі күнге дейін қолданып келемін, әлі күнге дейін маған көмектесіп жатыр дейді. Мен Аллаға шүкір деймін, молодец деймін. Сондай білімді беруге бізді себепкер еткен Аллаға шүкір. Менің мақсатым тек 3 айда, 4 айда ғана көмектесетін білімді беру емес. Менің мақсатым өмір бойы сізге пайдалы болатын, өмір бойы өміріңізді жақсы жаққа өзгертуге себепкер болатын білімді, техникаларды үйрету. Ары қарай өз еркіңізде жасау, жасамау. Істеу, істемеу. Болды. Таңдау еркі өз еркіңізде. Бізде анау қинау, зорлау деген нәрсе жоқ. Иә? Жалпы курстың мақсаты да сол адамды өз еркімен өмір сүруді үйрету. Негізі. Курстың мақсаты да сол өз өмірдің қожайыны болу. Жертва емес, тиран емес, спасатель емес. Хозяин своей жизни. Иә? Өз өмірін сценарийін өзің жаза алу. Өзің таңдай алу. Қалаған тағдырды өзің таңдай алу. Окей? Келістік па? Жақсы, мен сіздерге шын жүректен бақыт тілеймін, қуаныш тілеймін, сәттілік тілеймін. Курста кездескенше сау саламатта болыңыздар, келесі эфирлерде кездескенше сау саламатта болыңыздар. Сіздермен болған Алмас Ақын, рухани ұстаз, психосоматолог практик, қаржыгер экономист. Жақсы.